Бүгіннің журналисті қандай болу керек? Бұл сұрауға жауап берер екенбіз, бір сөз бенен оператив деген жауапты аламыз. Бірақ оперативліктің өзі жеткілікті емес. Уақияны шебер суретлеу, өзгеше дөрітушілік стиль, мұдамы ізленісте болу, дүния тәжірибесін үйрену журналистлерге қойылатын тикарғы талап. 27 июн баспасөз һәм қалаба хабар құралары қызметкерлері күні мүнәсібетіменен даярланған телеочеркімізде міне осындай өз ісінің маманы болған ұстаз журналист хақында сөз етеміз. Масс-медиа тарауы рауажанып бара берер екен, демек адамлар информациясыз жасай алмайды. Жүз беріп атырған сияси процесслер, жаһан сиясаты, тараудағы жаңаланулар, бұқаралардың қолға кіргізіп атырған дабысылары. Жаңалықлар бұлардың барлығын халыққа жеткерушілер, журналистлер. Қарақалпақстан хабар агентлігінің бас редакторы Қуатбай Есебаев міне 35 жылдан берлі осы кәсіптің нанын жеп, өз ұқыбы, минут сүйгішілігі, дүретушілігі менен тараудың рауажлануына үлес қосып кетірген пидайы инсан. Ол ең дәстеп дүретушілік минет жолын Нүкіс районының Ақмаңғыт таңы газетасынан басылған болса, соңын ала Қарақалпақстан жаслары жеткіншек газеталарында әм басқа да тарауларды өз жұмысын дауым еттірді. Һәр күні тынымсыз іздену, сөздің ең қаймағын таба білу, уақияны талқылау, дұрыс шешім шығару, өз қалемінен дөреген материалды жәмешілікке ұсыну. Бұл машақатлы істің жемісілі меуесі де бар. Демек, кәсібінен камал тапқан Қуатбай Есебаев үшін журналистика кәсіплердің ішіндегі ең ұлысы. Ол тек қана агентлік жәмәті арасында емес, бәлкі барлық алабы хабар құралары қызметкерлері ішінде журналистлік шеберлігі, кәсібіне болған садықлығы, кіші пейілігі менен көп қана жетіскерліклерді қолға кіргізіп кетті. Ұстаз журналист агентліктегі ізіне ерген шәкіртлерін мақала, репортаж, әм басқа да жанрдағы материал ларды таярлауда өзінің ақыл кеңесін беруден ешқашан шаршаған емес. Әсіресе ол президент пармаларын, қарарларын, сияси жаңалықларды, бір сөзбен айтқанда ресми материалларды қарақалпақ тіліне шеберлік бенен аударма етеді. Тынымсыз минет бір күн келіп өзінің лайықлы бағасын табады. Ол 2019 жылы Мехнат Шұқыраты орденіменен сыйланды. Бұл ұлы сыйлық оның көп жылдық минеттеріне берілген баға болды. Журналистика кіріп келуімді мен өзім мектепте оқып жүрген уақытлары қызығушылық пайда болды. Ол уақытлары кішігірім мектеп тұрмысынан бір мақалалар, информациялар жазып райондық газеталарға жеткеншек газетасына жіберетін едік. Ұмытпасам ең бірінші мақалам 7-ші класс уақытында Нүкіс районында райондық әзіргі Ақмаңғыт таңы бұрынғы Коммунизм бары газетасында шықты. Мектепте бір дөгерек қосқышылардың дөгерек ақында драм кружок дейтін еді өзі сол дөгерек ақында жұмыстар ақында жазып едім. Қарақалпақ тілі әдебиеті мұғаліміз Кәрімбай Бектұрсынов кіріп келді. Ал біздерден бір журналист пайда болыпты деді. Жаңа газетті көрсетті. Кішкентай информация енді, бірақ соның өзі, сол информацияның шыққан өзі адамға бір тәсір етеді де. Кейіннен өзің соған ұмтылуың және күшейеді. Бұл шықты енді, қайтадан жазып бастайсың. Соныменен кейін дауам еттік, одан кейін осы газеталарға қатынасып тұрдық. Кейін Қарақалпақ мемлекеттік университетінің журналистика бөлімінде оқыдым. Райондық газетада істедім, сол баяғы бірінші мақалам шыққан газетада жұмысымды бірінші дәстүрлі жұмысым сол жерде бастадым. Университетке оқытушы болып келдік. Жеткенше Қарақалпақстан жастары газетасында сол тарауларда жұмыс істеп, бүгінгі күнде сол Қарақалпақстан хабар агенттігінде бас редактор лауазымында істеп жатырмын. Бас редактордың жұмысы сол агенттіктегі шолушылар дейді, мына хабарды жазатын шолушылардың информацияларын, даярлаған материалдарын, кейін аудармашыларымыз бар, сол аудармашылардың қарақалпақ тілінде аударған материалдарын редакторлау. Журналист болу үшін жауапкершілік, ітібарлы болу керек, тілді жақсы білу керек, өз стиліңе ие боласың да сол. Қуатбай Есебаевтың шаңырағында ұлы һәм келіні де осы кәсіптің иелері. Перзенті Ислам Матеков ата кәсібін дауым еттіріп, жас журналистлер арасында белсенділігі ұқыбы менен ажыралып тұрады. Әлбетте бұл кәсіптің қадірін, оның машақатын тереңнен сезінген адам біледі. Қуатбай Есебаев кібі ұстаз журналистер бар екен, демек тарау алға қарай рауажлануын дауым ете береді.